Ойла, достар, Аймараны ұстап алды. Ойла, достар, жеп қойды Айшат Аймараны зомби. Ойла, мен кеттім, қаштым. Мәссаған, қорқып тұрмын что-то. Қарасаңдаршы, әлі жеп жатыр. Аймара жылады. Сәлем, сәлем, достар. Сәлем. Достар, біз Айшатты таппай жатырмыз. Айшат қайда, Аймара? Жоқ па? Достар, короче, біз Айшатты таппай жатырмыз үйден. Барлық жерді іздеп жатырмыз да. Сол білмеймін енді қазір. Айшат! Айшат! Жоқ бұяқта. Ойла, Айшат қақа кетіп қалған. Айшат! Ойбай, былай тұр, Айшөн. Айшөн. Ай, неғып тұр мынау? Айшат. Айшат. Ойбай, ойла, мынау, достар, Айшат зомбиға айналып кетіпті. Еще болайық. Ей, ей, ей. Айша, Аймара, қаш. Ойла, қарасаңдар, достар, есікті тақылдатып жатыр. Ойла, Айшат, Айшат, не болды саған? Ойла, достар, ұрып жатыр есікті. Саған. Достар, Айшат зомбиға айналып кетіпті. Ойла, қашып үлгердік, есікті жауып алдық, достар, міне. Аймара ана жақта отыр. Аймара қорқып кетті. Аймара, бері кел, келе ғой, Аймара. Ойла, Аймара қашып кетті. Айшат. Ойла, Айшат, ұрма. Достар, мына қатты ұрып жатыр. Айшат. Ойла. Ойла. Мә, достар, енді не істейміз? Айшат зомбиға айналып кетті. Ойла. Қарасаңдаршы, достар, дауысын естіп жатсыздар ма? Мәссаған, енді не істейміз? Мәссаған, достар, мынау тыныштық бермей жатыр ғой. Айшат, не істейміз енді, достар? Айшат зомбиға айналып кетті. Біз есікті жауып алып тұрмыз қазір. Ойла, ойла. Аймара ана жаққа тығылып қалды, көрдіңдер ма, достар? Жаным қорқып кетті, Аймара. Келе ғой, Аймара. Кел. Кел, Аймара. Айшат что-то тынышталып қалды. Аймара, Айшат, не істейміз енді? Ойла, зомбиға айналып кетті Айшат, иә? Қашты Аймара, қорқып кетті. Ойла, ана, ойла, бұрышқа тығылып қалып жатыр міне. Достар, біз есікті жауып қойдық. Аймара мына жаққа қорыққаннан тығылып қалып жатыр. Сонда тұрасың ба сен? Сонда тұра бер онда, иә? Иә? Жаным сол. Мә, достар, енді не істейміз? Ойла. Что-то Айшат үндемей қалды, дауысын жай ашып көріп естейікші. Айшат? Айшөн. Ойла, ойла, достар, жауып үлгердім есікті. Мәссаған. Достар, мынау тағы да зомбиға айналып кеткен ғой. Мә, кішкене қойды ма десем. Ойла, ұрма, Айшат, ұрма. Айшат, не істейміз енді? Достар, мен есікті мықтылап жауып қойдым, аша алмайды. Бірақ ұрып жатыр. Ойбай, ойбай, ашылып кетті. Ойла. Ашпа, ашпа, Айшат. Ойла. Ей, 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 ашпа. Ей, ей, ей. Ойла, достар, тартып жатыр, міне қарасаңдаршы. Не істейміз енді? Ойла, тартып жатыр. Ей, ей. Ей, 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 ей. Айшат. Ойла. Достар, қарасаңдар. Қолым Айшат деген. Мә, тартып жатыр есікті. Ойла. Әне, әлі тартып жатыр. Ойла. Мә, саған қарасаңдаршы, достар. Тұрын қарасаңдаршы. Ойла, ужас. Не істейміз енді? Мә, саған. Мә, әлі тартып жатыр. Мына қарасаңдаршы, достар, түрін. Мен жібермей тұрмын есікті. Айшат, не болды? Айшат, не болды? Ойла. Ойла, анандай. Достар, мә, саған Айшат зомбиға айналып кеткен. Енді не істейміз? Айшат, отырсай. Айшат, мен қазір барамын, отыра ғой, Айшөн. Айшөн, достар, короче, Айшат. Достар, короче, Айшатқа не істемеу керекпіз. Зомби жеген білесіздер ғой қазір. Тістесе, жаңағыдай не қылып алады. Бірден біз де зомбиға айналып кетеміз. Мына дауысын естіп жатсыздар ма? Мәссаған. Жаным, Аймара қорқып. Келе ғой, Аймара. Кел, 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 Аймара. О, жаным қорқып тұр ол ана жақта. Кел, Айшат әпшені көреміз, келе ғой. Кел. Қорқып жатсың ба? Ойла, әлі тоқылдатып жатыр Айшат. Айшөн. Ойла, достар, қарасаңдаршы, тартып жатсың. Ойла, Мә, тісіне шейін зомбиға айналып кетіпті. Тісі деген дәу аппақ болып кеткен. Достар, мына тісі өткір болып кеткен ғой, значит, иә? Мәссаған. Қазір бір ашқан кезде тісін көреміз. Ойбай. Өлә, қарасаңдаршы, достар. Қарасаңдаршы, кірем деп жатыр. Айшат, Айшат, не болды саған? Мәссаған, не істейміз енді, достар? Өлә, достар, әлі тартып жатыр. Аймара, Айшат, Аймара қорқып жатыр сенен. Айшат, тынышталсай болды, Айшат. Мәссаған. О, тынышталып қалды. Есікті жақсылап жауып алдым, достар. Мен Аймараның қасына барайын. Өлә, Аймара, Айшат келе жатыр. Достар, келді мына. Мәссаған. Айшат, Аймара, қаш, жүгір. Қаш, жүгір, жүгір, жүгір. Мәссаған, не істейміз енді? Жүгір, жүгір, жүгір. Аймара кетті, қашты. Қашты, қашты, қашты. Өлә, Аймара қуады. Өлә. Мәссаған, не істейміз? Өлә. Аймараны ұстап алды. Өлә, достар, жеп қойды Айшат Аймараны зомби. Өлә, мен кеттім, қаштым. Мәссаған, қорқып тұрмын что-то. Қарасаңдаршы, әлі жеп жатыр. Аймара жылады уже. Мәссаған, достар, енді не істейміз? Өлә. Мәссаған, достар, жеп қойды. Мына жаққа бір жерге тығылып қаламын мен. Достар, үндемей отырамын. Мәссаған, достар, мен үндемей отырамын. Достар, өлә. Мәссаған, екеуін қарасаңдаршы, достар. Зомби болып жүр. Өлә, ана бір нәрсені жеп жатыр. Өлә, қарасаңдаршы, достар. Өлә, достар, мыналар не істеп жатыр? Ойыншық жеп жатыр. Мәссаған, қарны ашып қалған зомби болып тұр ғой бұл екеуі, иә? Өлә, мен көріп қоймаса болар еді. Мәссаған. Өлә, анау Аймара лақтырып жіберді ананы. Енді кукланы алып жейін деп жатыр. Мәссаған. Достар, не істейміз енді мына екеуін? Істеп жатсың, қарасаңдаршы, достар. Мен қатты сөйлей алмаймын, мені көріп қояды. Аймара онсыз да мен дауысын естіп іздеп жатыр жан-жақтан. Мен тығылып отырмын столдың артында. Мәссаған, Аймара өзін айнаға қарап көріп тұр. Өлә, ойбай. Ана, не істеп жатыр, достар, мына екеуі? Мәссаған, не істеп жатыр, достар, мына екеуі? Өлә, мен дауысымды естіп қоймасын. Ана жатты, шаршады деймін Аймара. Айшат бір нәрсе іздеп жүр. Мына екеуінің жүрісін қарасаңыздаршы. Мәссаған, Айшат кетіп жатыр. Өлә, өлә, достар, мыналар мені көріп қойды. Мама, достар, қалай қашамын? Қашу керек, достар. Мәссаған, достар, өлә, жауып үлгерейін есікті. Өлә, достар, достар, көмектесіңдер, не істеймін енді? Мә, достар, есікті жауып тұрмын мен. Өлә, мына қарасаңдаршы істеп жатқан. Ойбай, ай, өлә, анау Айшат, мені жеме, мамаңмын ғой мен сенің. Өлә, Аймара да зомби болып кетті, қарасаңыздаршы, достар. Мәссаған, не істейміз енді? Өлә, мына зомби сөйледі. Қаштым мен, достар, мына жаққа қарай. Өлә, міне мені қуып келеді. Мама, мені жемеңдерші. Достар, мама, достар. Достар, мені жеді. Айбай, құтқарыңдар. Мына екі зомби сөйлеймін дейді. Достар, біздің парақшамызға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Өлә, екінші частын түсіреміз ба тағы да? Иә. Түсіреміз ба? Аймара, түсіреміз ба? Достар, біздің парақшамызға міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Мына зомбиді қарасаңыздар, кішкентай зомби. Мәссаған, түрі қорқынышты, иә, мынау? Давайте, достар, пока-пока. Пока.